Қазіргі таңда солтүстік қазақстандықтар дүкендегі және базардағы азық-түлікке күмәнмен қарайтыны жасырын емес. Қызылжар ауданына қарасты Надежка ауылындағы қайғылы жайт әлі елдің есінен шыққан жоқ. Естеріңізге сала кетейік, мұнда маусым айының ортасында бүтін бір отбасы тамақтан уланып, екі бірдей бала ажал құшты. Үш және алты жастағы балалардың өліміне алдын ала болжам бойынша ауылдағы дүкенде сатылған тұшпара себепші. Менің артымдағы ғимаратта өңірдегі азық-түлік қауіпсіздігіне қатысты жиын бастау алды. Шара басталмас бұрын облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысы Әсет Жұматаевты сөзге тарттық. Оның айтуынша әлі бұл оқиғаның жай жапсара тексеріліп жатыр. Алдағы уақытта нақты жауап жария етілмек. Мәселе аса өзекті. Сапасыз азық-түлік адамның өмірі мен денсаулығына тікелей әсер ететіндіктен бақылауды күн тәртібінен түсірмеу керек. Бұл жайлы қоғамдық кеңестің кезекті отырысында айтылды. Жиында алғаш болып Мінберге облыстық аумақтық инспекция басшысының орынбасары Оразбек Батырбеков шықты. Ол өз бағыттарында атқарылып жатқан жұмысты баян етті. На объектах убоя внедрен модуль веб-мониторинг. Өңірдегі мал сою орындарына веб-мониторинг жүйесі енгізілген. Мұның артықшылықтары жетерлік. Дүкенге немесе базарға ет алу үшін келген адам QR-код арқылы өтіп сойылған мал жайлы барлық ақпарды алады. Оның жасын, жынысын, қандай вакцина алғанын, қайда және қашан сойылғанын көреді. Бұдан өзге де ақпар бар. Бұл жаңашылдық қауіпсіздік бағытында маңызды рөл атқарады. Оразбек Батырбеков статистикаға да тоқталды. Аумақтық инспекция сырттан сапасыз тауарды кіргізбеу тиіс. Бұл тұрғыдан нәтиже бар. Сапасы сын көтермейтін өнім тиіп, Ресейден келе жатқан 58 көлік тоқтатылды. Олардың барлығы қайтарылды. Заң бұзған 33 тұлға әкімшілік айыппұлға тартылды. Оларға 1 миллион 200 мыңнан астам айыппұл салынды. Облысты қоғамды кеңес мүшелері қашанда белсенді. Әр түрлі саланың жілігін шағып майын ішкен жандар спикерге сан түрлі сауал қойды. Оразбек Батырбековтың айтуынша аумақтық инспекция сауда желілерін тексер алмайды, ал Юрий Беланок тексеруге міндетті екендіктерін алға тартты. Осы мәселе бойынша тараптар пікір алмасты. Байболат Бектемірұлы, Шерни Азиманов, МТРК.